Barşa Müslüman kavim asığa kütetin kasiyetti de berekeli Ramazan ayı kelip jetti. Osı jılı oraza 23-ci Naurızda bastalıp 26-ci Sәуірге deyin jalgasadı. Sәуір ayının 17-sinden 18-sine qarağan tün Qadır tünü. Pütir sadakasının kulemi 535 sengeni kuraydı. 21-ci Sәуір günü oraza ayet atalıp ötledi. Şimdi barşanızga da belgeli bolğan, osı 12 aydın sultanı bolğan, merim ayı bolğan. Кешірім ай болған, тәубе ай болған, Құран ай болған, қасиетті Рамазан ай баршамызға да құтты болсын дейміз иншалла. Мұбарак болсын. Алла осы айда жасап жатқан құлшылықтарымызды, ғибадаттарымызды Алла тағала тек өз құзырында иншалла қабыл етіп, біздің біліп те білмей істеген күнәларымызды бір кешірген құлдардан болуымызды Алла тағала баршамызға, барша мұсылмандарға және де сізбенен бізге Алла тағала нәсіп етсін дейміз иншалла. Бұл енді баршаңыз білесіздер, исламның 5 парызы бар. 5 парызының бірі осы Рамазан айында ораза ұстау. Яғни денсаулығы жетіп тұрған мұсылман болған адам, былай айтқанда сапарда болмаған, балиғат жасына толған әрбір мұсылманға ораза ұстау міндет болып есептеледі. Мешіт биыл да дәстүрден жаңылмай 30 күн бойы ораза ұстаушыларға ауызашар ұйымдастырып келеді. Асханада күн сайын 100 адамға дастархан жайылып, ауызашар беріледі. Рамазан айында өзіңіз баршасы біледі, жан садақасы дейді, пітір садақасы деп отырмыз. 2 килограмм ұнның бағасымен жалпы Қазақстанға ортақ баға, яғни осы 2 килограмм ұнның бағасы 535 теңгені құрап отыр. Сондықтан біз бір жанға пітір садақаның ең аз мөлшері 535 теңге болып, биыл бекітіліп отырған жай бар. Және де енді осы Рамазан айының қарсаңында бізде осы мешітімізде әдейілеп Түркия елінен İbrahim Gürsel деген ұстазымыз келіп отыр. 1982 жылы дүниеге келген, 2 қызы бар. Бұл айтқан Анкара қаласында бір мешітте бас имам болып қызмет жасайды. Ол сияқты қазір бұл айтқан кезде халыққа, жамағатқа күніне 30 қадір түніне дейін осы толықтай Құранды намазда оқып аяқтаймыз деген ниетпен келіп отыр. Рамазан айында сабақтар жүріп жатыр. Намаз оқып үйренем деушілерге 400 дана кітап алып қойдық. Бекітілген ұстазбен күнделікті дәрістер өтуде. Келем деушілерге есік ашық деп жеткізді бас имам. Анаргүл Күшірбаева, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.